Әлемнің бірқатар елінде еліміздегі халықаралық референдумға арналған дауыс беру учаскелері жұмысын аяқтады. Алғаш болып Сеулдегі елшіліктегі, содан кейін Қытайдағы учаскелер жабылды. Қытайда дауыс берушілер 100% келген. Кореядағы учаске Нұрсұлтан уақытымен сағат 17:00-де жұмысын аяқтады. Конституцияға өзгерістер енгізу іс-шарасына 131 қазақстандық қатысқан. Бұл тізімдегілердің 86%-ы Қытайдағы учаскеде жабылды. Қазақстандықтар бірден Бейжин, Гонконг және Шанхайда өз таңдауын жасады. Комиссия мүшелері үш қалада да 100% дауыс берілді дейді. Мен ойымша, әр азамат осы референдумға келіп, конституциялық өзгерістерге өз таңдауымызды жасауымыз керекпіз. Және біз өзіміздің азаматтық парыз ретінде әр қайсымыз таңда жасауымыз керекпіз. Бұл біздің жаңа Қазақстан үшін өте пайдалы алғашқы қадамдардың ең бастамасы деп білемін. Шетелде жүрсек те осындай маңызды іс-шараға қатысқанымыз үшін өте қуаныштымын. Жалпы осындай үлкен маңызды шараға қатысу әр азаматтың құқығы деп есептеймін. Шетелдегі ең көп дауыс Ресейде жиналуы мүмкін. Себебі мұнда 2700 азамат тіркелген. Омбыда дауыс беру аяқталды. Ал Мәскеу, Санкт-Петербург, Қазан мен Астраханда жалғасуда. Астраханға келіп қалды. Өзім операциядан шыққан полный анемием қазір. Сонда да мен келіп отырмын. Батамды берейін деп, халқыма тілегімді тілейін деп, бір адам болса да дауысымды берейін деп. Біз әр сайлауға отбасымызбен келеміз, өйткені балаларға кішкентай кезінен саяси мәдениетті, демократиялық құндылықтарды дәріптеуді керек деп есептеймін. Өйткені бұл өте маңызды шара, тарихи шара, бұл өте қажетті тақырып деп ойлаймын мен өз басым. Елдің болашағы өз қолымызда, соны ұмытпағанымыз жөн. Бүгін отандастарымызды көріп, еліміздің тағдырына бейжай қарамайтынына көріп, өте қуанып тұрмын. Өзбекстандағы отандастарымыз да белсенді. 500-дей адам дауыс береді деген болжам бар. Соңғы ақпар бойынша 60%-тен астамы таңдауын жасаған. Ал Қырғызстанда консулдық есепке 350 азамат алынған. Олар студенттер, бірлескен кәсіпорын қызметкерлері мен дипломаттардың отбастары. Бішкектегі учаскелік комиссия таратқан мәліметке сай 220-дай қазақстандық дауыс берген. Конечно же, в первую очередь, ради сына, чтобы... Ең алдымен ұлым үшін патриоттық рухты көрсету үшін дауыс беруге келдім. Елдің болашағы оның дауысына байланысты екенін түсіндіру үшін келдім. Бәріміз бірігіп атсалыспасақ, ештеңе де өзгермейді. Дауыс беру процесі Еуропа елдерінде де жүріп жатыр. АқШ-та да басталып кетті. Учаскелері ең соңғы болып жабылатын елде осы Америка. Ғани Мұқашұлы, Хабар 24.